Актаудагы нөмірі 20 ұлттың баласы оқитын нөмірі 23-ші қос тілді мектеп облыстағы үздік мектептердің ондығына. Ал еліміз бойынша 100 мектептің қатарына еніп отыр. Оқу ордасы білім көрсеткішінен ғана емес, ұлтаралық татулықты нығайтып, балаларды бірлікке шақыру ісі бойынша да көш бастап тұр. Мұнда 10 жылдан бері балалар ассамблеясы жұмыс істеуде. Ынтымағы жарасқан білім ордасынан Гүлмира Әбішева әңгімелейді. Мектептегі балалар ассамблеясында 20 этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Мұнда балаларға таңдау берілген. Қай оқушы қай ұлттың мәдениетімен танысам десе де өз еркі. Әзербайжан баласы Эльвин Мамедов былтыр неміс этномәдени бірлестігіндегі хорда ән шырқаса, биыл украин халқының мәдениетімен жақынырақ танысуды ұйғарыпты. Кәріс биін үйренсем деген ниеті де бар. Маған бұл мектеп өте ұнайды. Мектептің өмірі өте қызықты. Бұл мектепте әртүрлі сайыстар, концерттер өткізіледі. Сол сайыстарда әркім өз өнерін көрсетеді. Мектепте әртүрлі ұлт өкілдері оқиды. Біз бәріміз бір-бірімізбен татумыз. Мына достық залындағы шағын көрмелерді балалар ассамблеясының мүшелері өз қолымен жасаған. Мұнда түрлі ұлттың тарихымен қатар сол халықтардың салт-дәстүрі, мәдениетімен және өнерімен жақынырақ танысуға болады. Ал еңбек сабақтарында қыздар ұлттық киімдерді тігумен айналысса, ер балалар тұрмысқа қажетті бұйымдар жасайды. Біздің мектептің оқушылары үшін татулық ұғымы аса құнды. Бізде 20-дан астам ұлттың баласы оқиды. Осыған қарамастан балалар арасында түсініспеушілік деген мүлдем болмайды. Біз балалармен жиі саяхатқа шығып, демалып, түрлі тақырыптарда пікір алмасамыз. Қазақстан халқы ассамблеясының облыстағы мүшелерімен кездесіп, олардан түрлі дәрістер аламыз. Бүгінде талай ел Қазақстанда ұйысқан татулық пен тұрақтылыққа қызыға да қызғана қарайтыны рас. Бұның бәрі әрине әлемнің бірде-бір елінде жоқ, Қазақстан халқы ассамблеясы жұмысының жемісі. Нөмірі 23-ші мектеп оқушылары аға буынның осы бастамасын жалғастырып, кейінгі ұрпаққа жеткізуді көздейді. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Ақтаудан.